Ассаламу алейкум. Бүгін сіздер менен арықтап жатқан айымдарға арналған клипсы. Бұл қарабудайымынан айтқысы. Бұл кірмене қолтырасы басы қазымге салып оғым. Бұдан да кеді апара алып. Мен де сатырам. Мен қайра тамақтандырып қазымге салып оғымда үшін жағып оғым. Үшін деп тұра бет. Бұл 50 граммдай алайын. 120 грамм су алам. 120 грамм. Ондай тегірменінен қошам. 120 грамм су. Бұны жақшылап араластырам. Ашытқым. 130 грамм ұн қошам болады. Жап қойыстағы комнатты температураға лес толым үстінілі қоп қойым. Бұл нанға ұшындай күн қараманың дандары қошылады. Сөз түрді майдалап алышыз керек болады. Блендердің жәрдеміменен, жол болса мясорубканың жәрдеміменен. Егер де мұндай майдалағыштар жоқ болса, өліктің жәрдеміменен дағы майдалап алсаңыздар болады. Бұл семечка, майдаланған семечка. Тегірменінен 150 грамм керек болады. Егер алыңыздар керек, бұл өзі бірақ мұндай дәмелер шыққашын күні осыр. Шөзі сөздерді еліп алыңыздар. 4 грамм тұз саламыз. 10 грамм бау. Балдың любой түрін саламыздар. 20 грамм өсімдік майын. Майдасы семечкан 150 грамм аламыз. Жуға 250-300 грамм. Исық суын құяуыз. Біраз исық су, бірақ кешіне грекемен тұрылу. Біз ұсық су құйып аралаштырдық, сіздер байқаңыздар, қамыр өте ұсық болса, айтшытқаны қамыр бір аз мұздағаннан кейін, анан кейін қошыңыздар. Әнек, айтшытқыз. Рейс құл аралаштырамыз. Құшындай ауалда, үшін бір айсыз жағып, бір сатқа құп қойымыз. 40 минут ашып кетсе, бір сат қойып, үшін жағып, анан кейін бұшы сандар болды. Бұны әмімен екеге бөлім. Екі бірігімді салып, екі леске ұшырам. Үшіне лапатканы сулау алып, лапаткамен жылбызы қолыңыздарды сулау алып, қолыңыздар мен дағы тегізде алсаңыздар болады. Үшінде бөліп-бөліп қойсақ, кейін бұшқанда оны сындыр алсақ болады. Екіншісіне күнжіттің түрлерін қошып, жайу алып, үшін жақшы бұшылек кезіне бұчақмен үшінді белге оп қойсаңыздар, кейін бұшқандан кейін оңай сындырғанға болып. Нандың пайда ұлысын үшіндай түрді жасып алып, жаныңыз қалу алсаңыз болып, жұмыш үшінді чаймен ішкенге, қытыратып жүйенге айвай соның.